тәжірибе алмасты алматы облыстық көпсалалы клиникасының онкологтары француздық әріптестерімен емдомның әдіс тәсілдермен бөлісті сала сүт безі онкологиясының алдыналу алу ауруды ерте кезеңін анықтау және зерттеу жұмыстарын қалай жүргізу керектігін таныстырды толығырақ ақбота оралығыстар қатсын отандық медицинаның әлеуеті зор өз мамандарымыз өзге ел дәрігерлеріне скрининг яғни тегін түрде алдын ала медициналық тексертуден өткізу кезеңдерін көрсетті Мамографиялық скринингтің мүмкіндіктерін айтып жұмыс барысын таныстырды был произведен обход ә, сотрудникам. таныстыру барысында маммологтардың қабылдау кабинетінен бастап сүтпезі онкологиясын зерттеуге арналған технологияларын скринингтің алдын алу мүмкіндіктерін сондай ақ сырқаттардың ем алуына қатысты мәліметтер сақталған электронды пак системасына дейін көрсеттік елімізде сүт безі қатерлі онкологиялық аурулардың ішінде көш бастап тұр алматы облысында 2200-ге ел онкологияның осы түріне шалдыққан сондықтан қазақ онкология және радиология ғылым зерттеу институты мен францияның Кюри институтының меморандумы аясында еліміздегі маммографиялық скринингті дамыту көзделген Лутан, тролу, лу, лу, салыстырмалы түрде екі елдің қызмет көрсету жүйесінде айтарлықтай өзгешелік жоқ десе де бізде тансық бірнеше мәліметті түртіп алдық екі мемлекеттің де алға қойған мақсаты маммография скринингі арқылы науқастардың ауруын тез анықтап көп уақыт жоғалтпай ем бастау сондықтан бұл бағыттағы жұмыстарды бірігіп жалғастырамыз алдағы уақытта мамандар еліміздің өзге де өңірлеріндегі дәрігерлермен кездеседі ақбота оралқызы айдос қалиев жетісу телеарнасы алматыдан